Қарағанды облысына қарасты Жезқазған Ұлытау өңірінің тұрғындары үшін бүгінгі референдум ерекше маңызды. Себебі халықтың сан жыл сарылып күткен арманы орындалды. Небәрі 3 күннен кейін президент жарлығы күшіне еніп, Ұлытау облысы құрылады. Өңір тұрғындарының бүгінгі саяси науқандағы белсенділігі қандай екен? Бұл туралы әріптесім Дәуренбек Бағдәулетұлы айтып беруге дайын. Дәуренбек, қалыңыз қалай? Сөз кезегі өзіңізде. Науқан қалай өтіп жатыр? Рахмет, Азамат. Я, біз Жезқазғанда жүргенімізге бірнеше күн болғанын өзіңіз білесіз. Осы Жезқазған қаласында шамамен 33 референдум учаскесі жасақталған екен. Біз қазір 209-шы учаскеде тұрмыз. Жалпы Жезқазған қаласы бойынша шамамен 59 мыңнан астам 60 мыңға сәл ғана жетпейтін электорат бар, яғни олар өз таңдауын жасауға тіркелген. Ал осы 209-шы учаскеде 2500-ге жуық адам өзінің таңдауын жасайтын болады. Дәл қазіргі сәтке дейін таңғы 7-ден бастап, міне 12-1-ге жақындады ғой, 1-ден асты. Шамамен 50%-ке жуығы өз даусын, өз таңдауын жасап үлгерген екен. Жалпы осы референдум науқаны қалай өтіп жатыр? Саяси науқан қалай жүріп жатыр? Қалай ұйымдастырылды? Бұл туралы маған осы учаскенің төрағасы, міне Қалдыбай ағамыз айтып бермек, Қалдыбай Қазиұлы, осы сайлау барысы туралы айтып берсеңіз. Осы уақытқа дейін дайындық жұмыстары қалай жүрді? Қазір міне отбасымен келіп жатыр адамдар, бағана үлкен адамдардың келіп жатқанын көрдім. Жалпы осы учаскенің ерекшелігі туралы. Бүгінгі референдумға бізде өте дайындық. Біздің мамыр айының 15-ші мамыр айынан бастап жұмысымызды бастап кеттік. Осы комиссия мүшелері. Дайындық өте жақсы тұрғыда өтті. Біз 15-нен 20-шы мамыр аралығында осы жергілікті тұрғындарды бізге белгілі учаскедегі сол тізімменен салыстырып, көзіміз енді салыстырды, тұра ма тұрмай ма соны. Содан кейін 20-сынан бастап 25-сіне дейін біз сол тұрғындарға шақыру билеттерін таратылдық. Енді бүгінгі күні жаңағы референдум өздеріңіз көріп тұрғандай, комиссия мүшелері таңертең сағат 6-та біз осы арада жиналдық. Сосын өзіміз құжаттарымызды бәрін дұрыстап реттеп, сағат 7-де осы бүгінгі осы референдумның ашылу салтанаты өтті. Әндұрандыр орындалды. И адамдардың келгені бүгін өте жақсы. Уже сол 7 болмай жатып, даже 6:30-дан бастап уже адамдар келіп, мынада кезекте тұрды. Енді қазір мына айтайын дегенім тағы да, біздің осы учаскеде адамның саны жаңа өзіңіз айтып өткендей 2486 адам. Біз содан оның ішінде жаңағы бүгін біз сағат 12-ге дейін мынау мүмкіндігі шектеулі азаматшалар бар ғой. Қанша адам бар? Солар бізде 5 азамат бар, азаматшалар бар. Соларды біз қазір сағат 3-тен кейін солған арнайы өзіміздің учаскеміздің мүшесі, сосын полиция мүше адамы сол бірге барып, үйден барып, өтініштеріне байланысты дауыстарын аламыз. Учаскеңізде үлкен адамдар көп па, жастар көп па? Мен байқаймын, мына жас отбасылар, балалармен келіп жатқандар өте көп. Таңертең ерте бір байқағаным, қарт адамдар, 50 жастағы адамдар көп келіп, енді міне жастар көп келіп жатыр. Таңертең ерте осы қарт адамдар, жаңағыда зейнеткерлер көп келді. Халықтың түсінігіне мен өте ризамын. Бәрі келген адамдардың менің балам үшін, немерем үшін, Қазақстанның болашағы үшін деп осылай дауыс беріп жатқандарды естідім мен. Өзім құлағымменен. Адам көңілі сондай жақсы ұнады. Одан да сосын жастарымыз да өзі қызығушылық танытып келіп жатыр мен. Сіздің тәжірибеңіз мол екен. Осы учаскелерде жалпы қызмет өткен 15 жылға жуық уақыт өткен екен, иә? Бірақ референдум бір рет болып тұр ғой. Референдум мен бір рет. Енді осы бір ерекшелік байқала ма? Адамдар сайлау мен референдумның аражігін ажыратып біліп жатыр ғой негізі. Да, ол біліп жатыр. Біз бұның алдында жаңағы үйге жаңағы шақыру билет тартқан кезде қосымша біздің жаңағы комиссия мүшелері осы референдум жайында түсініктеме айтып берді. Бәрі. Сосын мынау еще жарнама қағаздары бар. Мынау келіп мынау да біздің стендте бар. Сол стендтегіні алдын ала дауыс бермей тұрып оқып өздері танысып білісіп жатыр жаңағы. Жақсы, көптен көп рахмет, істеріңізге сәттілік тілейміз. Ал мен атап өткім келеді, Қарағанды облысында, яғни облыс бойынша 777 референдум учаскесі жасақталған. Онда шамамен жаңа өзің айтып өткендей 900 мыңға жуық электорат бар, яғни өздерінің таңдауын жасауға құқылы. Дәл осы сағатқа дейін облыс тұрғындарының 40%-тен астамы өз таңдауын жасап үлгерген екен. Бір қызығы, әсіресе саяси белсенділік танытып отырған ол Қаражал қаласы мен Ұлытау ауданы.
Атап өткен керек тағы да жаңа 8-ші маусым президент жарлығы өз күшіне енгеннен кейін дәл осы Ұлытау облысы жаңа облыс болып жасақталады. Осындағы мамандар сыра сол белсендірек, яғни саяси науқанға деген осы қаражал Ұлытау өңірінің белсенділігі сыра осы өңірдің жеке облыс болып шығуынан да мүмкін деген ойларын жасырмайды. Жалпы менде әзірге бар ақпарат осы, алдағы уақытта тағы да өздеріңізге осы саяси науқан туралы ақпарат таратып тұруға дайынмын. Жақсы, Дәуренбек, рахмет.